Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Бекіш ТВ. Достар, біздің каналда өте керемет 102 подписчик, достар. Иә, бұл өте керемет, достар. Иә, мен бұл записьті 60 подписчик кезінде салған болатынмын, яғни бір-ақ күн бұрын салдым. Келесі күні уже 100 подписчик, достар. Сіздерге қалай алғыс айтатынымды білмей отырмын, достар. 400 просмотр, 400 просмотр және төрт-ақ, бес-ақ видео, достар. Иә, короче, достар, біз енді конкурсымызды бастаймыз. Бірінші орынға аккаунт берілетін болады. Сол аккаунтты көрсетіп жіберейін, достар. Мінекей, осы аккаунт, қараңыздар өздеріңіздер жасап. Мінекей, достар, осы аккаунтты беретін боламын бірінші орынға. Механический М40, катаклизм, дробаш. Достар, былай қарап тұрсаңыздар, нормально. Міне, пуховик бар, міне, достар. Иә, нормальный аккаунт, қарап тұрсаңыздар. Осыны беремін, достар. Иә, достар, осыны беремін. Мынау енді өзім основной аккаунтым ғой. Иә, достар, осыны беретін боламын. Ал қалған екінші орынға, достар, 500 алмас алып беретін боламын. Ал үшінші орынға 300 алмас алып беретін боламын, достар. Иә, достар, бұл конкурс 500 подписчик болған кезінде аяқталатын болады. Ал ендеше, достар, тез 500 подписчикке жеткізіп тастайық. Ал, достар, конкурс шарттарына келетін болсақ, достар, олар өте оп оңай. Ең басты каналға тіркеліп, колокольчик басу және ВКларыңызды қалдырып кету, комментарийге «Мен қатысамын» деп ВКларыңызды қалдырып және описанияда тұратын админнің ВКсына. Яғни, достар, менің ВКм өзгерген болатын. Иә, ВКмды мен басқа бір балаға беріп жібердім. Еркебұлан Ерасыл Сайлыбаев дейтін ВКм бар, достар, өзімнің де бір баладан сатып алған аккаунтымның ВКсы еді. Сол жерге, короче, осы колокольчикті басып, осы каналға тіркеліп, барлық видеоға лайк басқандарыңызды және топовый коммент жазғандарыңызды скрин етіп жіберетін боласыздар, достар. Бұл, достар, бұл конкурстың жауабы 500 подписчикке шығады және ол рандом сайты арқылы анықталатын болады. Ал, достар, барлықтарыңызға сәттілік! Ал давайте.